Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – уақыт өлшем бірліктері. Ежелгі Египетте күн сағатын бұдан 5000 жыл бұрын жасалған. Алғашқыда шеңбер сызылып, ортасына таяқ қадалған. Осы таяқшаның түскен көлеңкесінен уақытты білген. Құм сағаты белгілі бір уақыт аралығын есептеуге арналған. 1948 жылдар физиктер ең дәл жүретін атом сағатын ойлап тапқан. Суреттерге қарашы, не бейнеленген? Дұрыс. Сағат. Қалай ойлайсың, саған сағат не үшін қажет? Дұрыс. Уақытты анықтау үшін. Сағат әр түрлі болады. Тілшесі бар, және тілшесі жоқ. Электронды сағаттар. Қане, тілшелері бар сағаттарға мұқият қарайықшы. Бұл сағаттардың цифр блоктары болады. Цифр блок сағаттың ішіндегі бөліктерге бөлінген шеңбер және цифрлар. Сағаттарға қарайықшы. Қандай айырмашылығы бар? Бір сағатта 12-ге дейінгі сағаттар жазылған, ал басқасында 24-ке дейін жазылған. Өйткені бір тәулікте 24 сағат бар. Қысқа тілі сағатты, ұзын тілі минутты көрсетеді. Бір тәулікте 24 сағат бар. Ал таң жаңа тәуліктің 6 сағатында атады. Кейбір сағаттарда 3 тіл болады, және ол тез жүреді. Оны секунд деп атайды. Секунд ең қысқа уақытты өлшейтін бірлік. Ол сағатты 60 секундта бір айналады. Алпыс секунд бір минут құрайды. Ал 60 минут бір сағатты құрайды. Тәулік дегеніміз бір түн мен бір күнді қосқандағы уақыт. Басқа сағаттар үшті көрсетсе, мына сағат 15:00 көрсетіп тұр. Бір тәулікте сағаттың тілі екі рет айналып өтеді. Тәуліктен үлкен өлшем бірлік ол апта. Бір аптада 7 тәулік бар. Аптадан үлкені ай. Бір айда 30-31 күннен болады. Ақпан айы 29 күннен тұратын күнді кібісе деп атайды. Жылдан үлкені мүшел жас. Себебі 12 жылдан кейін жылдар қайталанып тұрады. Айдан үлкен уақыт өлшемі жыл. Бір жылда 12 ай, 365 немесе 366 тәулік болады. Ең үлкені ғасыр өлшем бірлігі. Бір ғасырда 100 жыл бар. Сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.